түркістан облысында банан өсіру ісі жанданады облыс әкімі дархан сатыбалды джен Груп қазақстан компаниясының құрылтайшыларымен кездесіп өңірдегі агросаланы дамыту бағыттарын талқылады банан өсіруді мұқтап қолға алған түрік компаниясы сайрам ауданынан бес гектар жерге жылыжай кешенін салып банан отырғызған банан өсіретін жылыжайда жылына мүм тоннадан астам өнім алу көзделген компания құрылтайшылары кешен көлемін екесе есе арттыруды көздейтіндерін айтады елімізде баламасы жоқ жобаның жалпы құны 19 да 4 миллиард теңгеден асады алдағы уақытта Каспелер түркістан облысында манго авокадо сында экзотикалық жеміс түрлерін өндіруді жоспарлап отыр сондай құлпынай мен қызанақ өседі жай құрылысы соңғы үлгідегі технологиямен салынып жылу мөлшерін бақылайтын жүйемен жабдықталған кездесуде түркістан облысының әкімі өңірдің ауыл шаруашылығы саласында е... егістікті әртараптандыруға ерекше көңіл бөлгенін атап өтті жыл сайын бір ғана дақыл екпе, сұранысқа ие өнімдерді өсіру өңірде кеңінен қолға алынған сондықтан банан өсіруді қолға алғысы келетін диқандарға қолдау болатынын айтты түркістан облысының әкімі дархан алды.